Елімізде мүлікті заңдастыру қарқынды жүріп жатыр. Ұлттық банктің деректері бойынша сомасы 80,5 миллиард теңге ақшаны жария етуге 174 жинақ шот ашылған. Нәтижесінде ел экономикасына шамамен 42 миллиард теңге инвестицияланды. Осы күнге дейін елімізде жалпы сомасы 290 миллиард теңгеге 42 мыңнан астам нысан жария етілді. Ал шет мемлекеттерде жалпы сомасы 677,5 миллион теңгеге 27 нысан және бағалы қағаздар заңдастырылды. Бұдан бөлек бір ғана Астана бойынша сомасы 9 миллион теңгені құрайтын 4000-нан астам нысанды заңдастыруға өтініш түскен. Ал қалалық жергілікті атқарушы органдар жанындағы комиссияда 35 миллион теңгеден астам қаражатқа 6000-ға жуық тұрғын үй заңдастырылды. Сондай-ақ жалпы сомасы 23 миллион 651 мың теңгенің тұрғын үйге жатпайтын 6000 нысаны да осы бағдарламаға енді.